Man. Hey, ассалаумағалейкум, қазақ әлемі! В общем, от души сендердің алдыңғы видеолардағы, алдындағы халайт бар емес па, соған жинаған бүкіл нелерің, жаңағы просмотрларың. Бірақ, если честно ше, сол видеода біздің лайкымыз, комментіміз азды, бір екеу ғана ғой, комменттен вообще жоқ. А пожалуйста, братан, братандар, браттар, Also a good сол видеоларға лайк басып, нормально поддержка жасап кетіңдерші. Сендердің поддержкаларың бізге де керек қой. В общем, сол ғой. Енді біз ойынға кеттік, уже түсіп баратырық. Қазір лутать ет, адам киллға зат алу керек. Күшті, күшті заттар алып жатырмын қазірге. Қазірге нормальный заттар. Мынау не істеп жүр, е? Жатсай, фәр арам ғой. Қаншама урон санамай қойды. Интернет қатып жатыр, брат. Өліп қалсам ше, интернеттен кінәлаймын, интернетті кінәлаймын ше. Қарап отырыңдар, если че, интернеттің кесірінен өліп қалсам, мен кінәлі емеспін оған. Кімдер мені асып жатыр ма? Мә, мінде жатыр ғой. Ой, көмектесейін деп едім, кетіңдерші, бар. Ренжіп қалдым мен сендер, ренжіп қалдым. Мыналар басқа жаққа кетіп қалды ғой, иә? Олар қайда, мен қайда? Максимально көтерейінші, жетемін ба? Ол ба, асам ғой. Бекер ма? Бекер болды ғой мынау ісім. Е, мыналар мені тастап қашып бара жатыр. Мынаны қарашы, арамын. Е, бері кел. Е, мазақ қылып тұр ғой мына специально. Қазір күт. Ой, мына жарып тастаймын қазір, ей. Жарып жаққа бар, кете бер, кете бер. Отпаймыз біз, отырғымыз да келмейді уже. Тырысып қалдым уже. Жарылды ма? Ал мүйіз шықсын. Ал, шықты ма мүйіз? Мына жақта адамдар жүр ғой, иә. Хе, міне біреу келді. Тимейді ғой уже урондар. Косойлығым бар енді, ренжімеңдер өздерің. Мына жақта тимесе, мен кінәлі емеспін. Осы косойлығым сондай өзі. Мына ей, ема, арттан атып кетті ғой. Нежданчик бэйби қылып жіберді ғой, иә. Метка не болып қалды? Е, в общем, ойнамаймын мен мыналармен. Қайттық ультиматумға. Е, ультиматум түсірмедім ғой, иә, мен никогда. Осы ультиматум түсірейінші. Келесіде қандай видео түсірейін? Короче, идея жоқ менде. Айтып кетіңдер комментарийға, мен соны жазам. Мынаның макон алғаны қате болды, өмірінің соңына дейін өкініп өтетін болды ғой мынау. Үлкен қателік болды, братишка. Қаяқтасың енді? Алдың ба? Шықсайшы мына жаққа қарай, тығылмай жүр ғой. Міне, шыққан. Мә, қайт үйге, қайт. Сен ойнайтын ойын емес екен бұл. Екінші раунд. Мына жақта тышқан құсап жүр әлі. Ой, косой, айттым ғой косоймын деп. Криогранатам алынмады да, баратын жер Астанада. Еба, жынды болды, иә. Өз өзіме тиді ма, қалай? Қалай? Хе, рандом ше. Чотан ба? Удачам базар жоқ. Короче, дигл алам. Сендерде де осындай бір әдет құсаған ауруларың бар ма сендердің де? Менде де бар. Короче, миллион патрон жинап алып, құтырып жүресің ғой. Болды, нормально. Немен аккуратно зажимать етіп тастаса, етіп тастамаса болды ғой. Главное, зажимать етейін деп тұр ғой. Етпеші, етпеші зажим. Төбеден келмесем болмайды. Е, мынау шығып жатыр ғой. Қалай шығып жатырсың? Е, тұр, тұр орнында. Ой, мына басың қашып кетті ғой. Ренжідім мен саған. Арттан кел. Мә, тимеді ме? Мә, мә. Ой, мынау, мә. Короче, аптека жеймін. Қайда қаштың? Бері келе. Мә, е, мынау зажимать етіп жүр ғой. Мә, кеттім ғой. Болды, болмады. Ұят қой мынау, ұят болып қалды ғой мынау. Зажимың ұят емес па, брат? Видео түсіріп жатқанда істейсің ғой. Именно ютубқа жіберетін видеода істейсіңдер ғой. Бергіші. Мә, мә. Е, мына. Тоқта, тұрасың да. Мастер класс. Секіресің де тұрған жерде. Амп еткізесің ғой. Зор ма? Мә. Бірақ мынаған ше эмоция көрсеткен жалко ғой. Байқұш өзі баста, жаңадан бастап жүрген шығар. Мынау түрін қараңдаршы. Жалко ғой мынаған эмоция. Бірақ жаңағы диглмен зажимнан кейін не жалко ғой ештеңе мына. Ақша вот жалко да. Эмоциямен кибербуллинг не жалко ғой. Қайт үйге. Болды уже. Лоббиға путевка бердік ана. Мынаны не істейміз енді? Мынаны бірдеңе құрту керек қой. Қайтшы үйге сен. Сен де қайт лоббиға. Қазір шықпасаң өміріңе соңына дейін өкініп өтесің, брашке. Юмпимен. Юмпи саған ойыншық емес қой, брат. Юмпи саған ойыншық емес. Қалай қалай ойнайды. Ой. Кешір. Короче, мынаған басқаша бару керек, ойланып қалдым. Шығасың ба? О, касы. Қайсынан азайтты? Сека. Қайсынан азайтты ұранда? Главный телефон. Қатып қалды телефон. Е, ма, быт-шыт болып отыр телефон. Видеодан көрінбейтін шығар. Көріне ма? Е, в общем, мә. Зажимать етіп алып тұрмын оны. Етпесе, қалай? Айналасың ба? Айналып шықтың ба не? Ой! Қаяқтасың? Ассалаумағалейкум қылып жібердім ғой. Мынадан мә, ұйықта. Жатсай сен. Путевка саған да бердік қой. Уже новый адам, бұған да әперетін шығармыз. Бесплатно. Ойнаған үшін өкіндіріп. Мә. Қате болды менікі. Болды, аккуратно ойнаймын. Қаным ішті мен. Анау қанымды ішті менің. Мынау қанымды ішті. Бірінші раундтан ұтылып қалған. Ұят қой менікі. Е? Мына бүйтесің бе? Қадалмады. Тұрасың ба? Мә, мә, мә. Соня. Аузыңа сен, Соня. АВМ алған қате болды, братишке. Өміріңді құртып жібереді ғой, білесің ғой, АВМ өміріңді шешіп жібереді ғой қазір. Өмір бойы өкініп өтесің. Бекер. Бекер алдым, бекер алдым. Шықсай. Крест етпей. Не мен істеп отыр? Крест ақша. Мә. Мә, раз, два. Ой. Өлесің бе? Мә, подарок. Не қылдың, е? Не қылдың сен? Сен ойнайтын ойын емес екен, брат, мынау. Мынау сен ойнайтын ойын емес. Free Fire дейді. Таста құрсын. Таста болмайды саған. Шанс жоқ осы. Қалдың ғой, в общем. Қалдың. Саған әлі ерте ойнау. Не аласың енді? Мен аламын ғой. Давай, Дигл. Басыңнан үңгір жасап кел. 3 ай шыдайды. 3 айдан кейін түсіп қалады түсі. Бастайық. Бастадық. Қаяқтан шығасың? Главное, крест етпеші, брат. Гранатаң кім кетеді дейсің? Қорқытпашы өйтіп граната. Қорқамын мен. Қойшы, ойбай. Қаштың ба? Қаштың ба? Қаштың ба не? Тұрсың ба? Тұрма, қашты ма? А, қашыпты ғой, шекпас. Е, неғып атпады сонда мені? Ар жаққа қашты. Ар жаққа қашса неғып атпады? Көрді ғой мені, по идее. Мә, мә, қайт. Сен әлі сол жақта қалып қаласың ба, брат? Әлі сол жақта жүрсің ба? Соңғы раунд осымен путевканы бесплатно әкетесің ғой, брат. Соңғы шанс қос. Главное, зажимать етпеші. Главное, зажимать етпеші. Қай жақпен барам? Атып тастамай ма бүйтіп тұрсам? Жоқ. Атпайды. Прямой кетме. Прямой кет. О, мына крио гранатты не істеп жүрсің? Қара, қара, қара. Бүйтесің. Ей. Қара, қара. Тұрасың да ше. Шығады ғой. Шықпайсың ба? Қашып кет. О, міне тұр ғой мынау. Не болып кетті? Мә, қатып қалдым. Дима, не жіберіп жатсың, брат? Не жіберіп жатсың? Телепорт етесің бе? Кет жанаққа. Телепортың. О, мынау. Мынау ұят емес па, брат? Ой, ұятсыз, ай, ұятсыз. Қарап тұрсың, қараш. Короче, жындандырдың. Просто так ойнамаймын енді. Тұрасың да, стика қоясың да, секіріп бабаң еткізесің ғой, еба, қайт бол дейді. Бояқ менікі. Үш адамға путевка. Help me work up my appetite. Құтты болсын. Ол үшін, ағайын, контент бітіреміз өстіп. Не, келесі не ойнайын, поддержка беріп отырыңдар, мен видео шығарам. Давайте.